Атамекен бизнес телеарнасының тікелей эфирінде түскі формат. Сіздермен бірге болатын мен Айжан Ілиясқызы. Армысыздар. Алдымен аңдатпа. Жұмбақ өлім. Мысыр полициясы қазақстандық дипломат Еламан Жолдасовтың қалай қаза тапқанын айтты. Отставкаға кетсін Орал қаласының тұрғындары жергілікті полиция басшылығы ауысын деген талап қоюда. Toyota Camry-ге іздеу саламыз. Алматыда ізім ғайып жоғалған темір тұлпарлардың саны 17-ге жетті. ОБТ тағы өзгереді. Білім министрі тестілеуге қатысты кезекті өзгерістерді жариялады. Сыйлыққа қанша қаржы жұмсайсыз? Жаңа жыл қарсаңында қазақстандықтар қанша теңгеге шығындалатыны белгілі болды. Енді осы және өзге де ақпараттар жөнде толығырақ. Мысыр полициясы қазақстандық дипломат Еламан Жолдасов суицид жасады деген нұсқаны ұстанады. Сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді осылай деді. Алдын ала болжам бойынша дәлелдердің бәрі өзіне өзі қол жұмсағанға әкеледі. Сондай ақ министр дипломаттың 3 жылдық Мысыр еліндегі іссапары биыл жазда аяқталу керектігін айтты. Алайда оған жүктелген жұмыстарды атқару барысында тағы 1 жылға мерзім ұзартылған. 13-желтоқсан күні Мысырдағы Қазақстан елшілігінің қызметкері Еламан Жолдасов өз үйінің кіреберісінде өлі табылған еді. Марқұмның туыстары оның мойнында жіп, ал қолдары артына байланып жатқан деген ақпарат таратты. Ал сыртқы істер министрлігінің өкілі бұл деректі жоққа шығарды. Қазіргі уақытта тергеу істері жүргізіліп жатыр Египеттің полициясыменен. Дегенменен өз-өзіне қол салынды деген қазіргі сондай версиясы бар. Ал Қарағанда 3 жасар баланы алып қашып кейін аяусыз өлтірген қылмыскерге қатысты істің алдын ала тыңдаулар өтуде. Онда Игентай Сопыжановтың қорғаушысы оның ісін алқабилер алқасы қарауы туралы өтініш білдірді. Сондай ақ тыңдауда айыпталушы тергеу кезінде оған күш көрсетіліп, моральдық қысым жасалған мәлімдеді. Бұл фактіні қазір прокуратура тексеруде. Айта кетейін, Игентай Сопыжановқа қылмыстық кодекстің 3 бабы бойынша айып тағылған. Ол өмір бойы бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Айта кету керек, осы оқиғаға дейін ол қайтыс болған баланың туысын өлтірген. Алайда заңға сай сол кезде Сопыжанов кәмелетке толмағандықтан жаза қатаңдатылмаған. Қарағанды облыстық соты болса, Қазақстанның бұрынғы премьер-министрі Серік Ахметовтың апелляциялық шағымын қарады. Ол өзін шартты түрде босатып қойған аудандық сот шешімін өзгертіп, шартты түрде босату туралы жаңа шешім шығаруды сұраған. Бұған қоса қорғау талабы Ахметовтың негізгі айыптан 5 жыл бойы мемлекеттік жұмыс істеуге қойылған шектеуді алып тастауды да сұраған. Алайда судья Нұрланов Асанов бірінші инстанцияның қаулысын өзгеріссіз қалдырып, Ахметовтың өтініші кері қайтарылды. Еске салайын, Серік Ахметов 2015 жылғы 1990-да заңсыз кәсіпкерлікпен айналысты және өкілеттілігін асыра қолданды деп айыпталып, 10 жылға сотталған. Бірақ ол түрмеде 1 жыл 9 ай ғана отырды. Ахметовтың жазасы 2021 жылдың 17 қазанында аяқталады. Ал білім және ғылым министрлігіне қарасты ғылым қоры акционерлік қоғамының бұрынғы басшысы Әнуарбек Сұлтанғазин жемқорлық фактісімен сотталды. Ол Қарағанды мемлекеттік университетінің ректоры Азамат Ыдырысовке білім және ғылым министрлігінің жеке қабылдауын ұйымдастырып берген үшін одан 5000 доллар көлемінде пара алған. Биылғы 18 желтоқсанда Нұрсұлтан қалалық соты оны айыпты деп танып 57 миллион теңге көлемде айыппұл салды. Сондай ақ ол өмір бойына мемлекеттік қызметте еңбек ету құқығынан айырылды. Ал бүгін осы мәселеге қатысты министр Асхат Аймағамбетовтің өзі мәлімдеме жасады. Менің приемна, енді сіздер күнде көріпсіздер ғой мені. Біз өңірлерде де аралап жүрміз, өте жиі аралаймыз. Мұғалімдер, қарапайым мұғалімдерден сұрауларыңызға болады. Мен мысалы әр сенбі сайын маған мұғалімдер келіп тұрады. Бізде бір күн болмайды, біз өзіміздің әріптестерімізбен кездеспейтін. Өйткені біз жоқ қалай ол тегін ба? Ол біздің жұмысымыз.
Ешкімді жұмыстан шығармаймын, ал ашық тұрған вакансия бірінші вице-министрі орна лайықты адам тағайындалады. Бүгін өкметтің алғашқы отырысына қатысқан жаңа энергетика министрі Нұрлан Ноғаев тілшілер алдына шығып осылай деді. Қазір ол ведомствоның ішкі қызметтермен танысуды бастапты. Дегенмен командасына қоятын талабы күшті болмақ. Әрі бірде-бірі орынбасарының заң бұзылып жемқорлық жасап, атына кір келтірмеуіне жол бермейді. Журналистерден де қандай жағдай болмасын қашпауға уәде берді. 52 жастағы Нұрлан Ноғаев кеше президент жарлығымен энергетика министрі болып тағайындалған. Бұған дейін 2 жыл Атырау облыс әкімі қызметін атқарған. Ал оның орнына энергетика вице-министрі болған Махамбет Досмұхамбетов барды. Мен қолымнан келгенше сіздермен тығыз байланысты жұмыс жасауға тырысам. Себебі сіздер халықтың мұң мұқтажын министрліктің алдында тапсырмаларды шешуге үлкен қолдау көрсетесіздер. Сондықтан мен таңертең кешке дейін осы баспасөз қызметкерлеріме отырамын деп айтпаймын, бірақ өздеріңіз сұрақтарым болатын болса, келіңіздер, ақылдасайық, қойыңыздар сұрақтарын. Орал қаласының тұрғындары жергілікті полиция басшылығының отставкаға кетуін талап етуде. Өйткені құқық қорғаушылардың өздері жиі тәртіп бұзатын көрінеді. Тіпті адам өліміне де себепкер болған. Соңғы 2 айда полицияның кінәсінен 2 адам көз жұмыпты. Тағы бір бойжеткен жансақтау бөлімінде жатыр. Дәрігерлер науқастың жағдайына қатысты болжам жасай алмай отыр. Толығырақ келесі бейнематериалда. Жансақтау бөлімінде жатқан бойжеткенді жаяу жүргіншілер жолағында күзет көлігі қағып кеткен. Ал көлік тізгініндегі полиция қызмет бабымен кетіп бара жатыпты. Тағы бір тәртіп сақшысы ер адамды қаққаны аздай оқиға орнан бой тасалаған. Өкінішке орай 56 жасар азаматтың өмірін дәрігерлер аман алып қала алмады. 7 желтоқсанда кезекті жол көліктік оқиғасы болып, ішіп алған полиция автокөлікке барып соғылған. Тізгінде отырған жас келіншек сол жерде тіл тартпай кетіпті. Оның артында шиеттей 4 баласы қалды. Өзімен ешкімге ше кезіскен жоқ деген шығар. Олардың алдарда осы емес, басқа адамдар бар. Сол Қазақстан бойынша осы дұрыс заң бойынша заңмен дұрыстап шешім шығарып мұраға. Олай болса деген ғой, біз басқа ешкіміз жоқ еді. Ал ертесі күні әйелді қаққан полиция еңбек демалысында жүрген болып шыққан. Жергілікті департамент өкілдері офицерлік жиын өткізген сыңай танытып, оны жұмыстан шығарған. Сол жерде қолын кісендеп тұтқынға алыпты. Дегенмен оралдықтар желілерде полиция басшылығының отставкаға кетуін талап етіп, флешмоб өткізіп жатыр. Батыс Қазақстанда балық көп, өзде полицейлердің өзде кісі өлтіріп жатыр, сөйтіп айтуға болады. Батыс Қазақстан ішкі істер бастығы генерал Әбләзиевтің жұмыстан кетуін талап етем. Министрлерден, Тұрғынбаевтан, Тоқаевтан. Бізге темірдей тәртіп беретін басшы керек Батыс Қазақстанға, полицейлеріне. Ато балық көбейіп кетті, басқа айтар жоқ, мынау не масқара енді. Батыс Қазақстан облысындағы полицейлердің қызметтік тәртібі расымен ушығып тұр. Жыл басынан бері олардың қатысы бар 113 құқық бұзушылық тіркелген. Полицейлер көп жағдайда жол ережелерін бұзатын болып шықты. Әзірге тек 6 қызметкер ғана жұмыстан шығарылыпты. Және Әбдібек Нұрсұлу Аубакирова, Атамекен Бизнес арнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Алматыда Toyota Camry маркалы көліктер жаппай ұрлануда. Қалалық полиция департаменті мамандарының хабарлауынша, қыркүйек айынан бері ұрлар 5 көліктің иесін сан соқтырып кеткен. Осылайша жыл басынан бері қолды болған камрилердің саны 17-ге жетті. Полиция қызметкерлері автокөлік иелеріне сапалы GPS құралын орнатуға кеңес берді. Соның көмегімен жоғалған көліктердің 11-і табылып, иелеріне қайтарылған. Жаппай шеккен азаматтардың бірі темір тұлпар барын тауып алған сәтін бейнетаспаға түсіріп, әлеуметтік желіге жариялады. Видеодағы жер көлікті бөлшектеуге арналған орынға ұқсайды. Батыс Қазақстан облысының Алғабас ауылында салынып жатқан мұнай өңдеу зауытының құрылысы тоқтады. Қазақпараттың хабарлауынша жұмысшыларға жалақының төленбеуіне байланысты бас мердігер Евростандарт ЛТД компаниясына басшысына қатысты тергеу жүріп жатыр. Анықталғандай 132 жұмысшыға берілуі тиіс сома 13 миллион теңгеге жуықтаған. Өңірдегі кәсіпкерлікті қолдау картасы енгізілген жоба толықтай жеке инвестиция есебіне жүзеге асырылып жатыр екен. Мұнда 200 жаңа жұмыс орнын ашу жоспарланған. Алайда тапсырыс беруші мен мердігер арасында туындаған келіспеушілік салдарынан құрылыс монтаж және жобалау жұмыстары тоқтаған. Соның кесірінен еңбеккерлерге қарыз болып қалған.
Бірқатар өнімдерден антибиотик табылды. Мұны ұлттық сараптама орталығы анықтаған. Мамандар антибиотик қалдығын анықтау үшін шамамен 5757 зерттеу жүргізген. Оның ішінде хлорамфеникол препараты белгілі болып, антибиотиктерді шекті рұқсат етілген концентрациясының артып кеткен 11 жағдай анықталды. Зерттеуде қазақстандықтардың негізгі рационына кіретін өнімдер қамтылды. Атап айтқанда, сүт, құс, ет өнімдері, құс жұмыртқасы және өзге де азық-түлік тауарлары. Нәтижелері бойынша тамақ өнімдерінің қауіпсіздігін және кеден одағының техникалық регламенттерінің талаптарына сәйкес келмейтін 11 кәсіпорын аталды. Оның көбі Ресей Федерациясының компаниялары екен. Ал жаңа жылдан бастап бірқатары дәрілер тегін беріледі. Ол қатарға дене қызуы көтерілген балалар, диспансерлік бақылауды қажет ететіндер, орфандық аурулар, ауыр сырқаттар, аллергиясы бар науқастар кіреді. Жалпы бұған дейін жеңілдікпен берілген дәрі-дәрмектердің тізімі 2020 жылдан бастап, яғни міндетті әлеуметтік сақтандыру енгізілген соң кеңейтіледі. Тек рецептсіз берілетін препараттар ғана сатылады. Тауарлар мен қызметтер қауіпсіздігі және сапасын бақылау комитетінің төрайымы Людмила Бюрабекованың сөзінше, дәрі-дәрмектердің дені бірыңғай дистрибьютордан сатылып алынған. Тегіні препараттармен қамтамасыз ету бұйрығына қол қойылған соң, тұрғындар тізімдегі дәрілерді тегін ала бастайды. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру енгізілген соң, қандай дәрілер нақты тегін беріледі? Бұл сұрақтардың жауабын студиямызға келген мейманнан сұрап білеміз. Арнамызға қош келдіңіз. Сәлеміз. Өзіңізді ең алдымен таныстырып өтейін. Біздің студиямызда Нұрлыбек Асылбеков. Денсаулық сақтау министрлігі тауарлар мен қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау комитеті төрағасының орынбасары, арнамызға тағы да қош келдіңіз дейміз. Енді сонымен қазақстандықтар қандай дәрі-дәрмектерді тегін ала бастайды жаңа жылдан бастап? Өздеріңіз білесіздер, жаңа жылдан бастап бізді мынау медициналық страхование дейміз, жаңадан кіріп жатыр, соның тұрақты түрінде болады. Соған байланысты қазір берілетін дәрі-дәрмектердің саны көбейіп кетті. Енді бұрынғы жылда біздің еліміз өздеріңіз білесіздер, тегін дәрімен амбулаторлық деңгейде, стационарлық деңгейде осындай қамтамасыз етіп келді. Ол амбулаторлық деңгейде берілетін дәрі-дәрмектердің өзі біз сәйкес жаңағы тізімі бар. Біз 666 бұйрықты айтамыз. Сол бұйрыққа сәйкес сол аурулардың назарлығы есі учетіне байланысты беріліп отыр. Ол тізімдер енді емханаларда ілініп тұратын бола ма? Ол тізімдер әрқашанда емханаларда бар. Ол тізімдер біздің денсаулық сақтау министрлігінің, біздің комитетіміздің, тағы да басқа министрліктің ведомстволарының сайттарында бар. Және де емханалар, дәріханалар, денсаулық сақтау басқармаларында бар. Енді бұл тізім жылдан жылға бізде ұлғайтылып жатыр. Көбейіп жатыр. Өйткені өздеріңіз білесіздер жағдай. Енді осы жылға шейін бізде осы страхованияға байланысты мұндай возможностьтар болмаса, енді қазір көбейеді. Өйткені тегін кепілді көлем берілетін көмек тарапынан берілген дәрілер қосымша жаңағы медициналық страхование арқылы да қосымша дәрілер беріледі. Енді менің білуімше, жалпы мен ғана емес, оны халықта біледі, тегін берілуі тиіс дәрілер әдетте жыл соңында және жыл басында жетпей жатады, иә? Шыны керек, қазіргі кезде мысалы қант диабетіне шалдыққандар тіпті жыл бойы дәрілердің тапшылығы байқалатынын айтады. Оны дәл қазір бізге диабет қоғамдық бірлестігінің төрағасы айтқан болатын, соны назарларыңызға ұсынайық. У нас много очень людей с заболеванием сахарный диабет, детей, подростков, взрослых, ну и пожилого возраста. И я буду говорить именно о них, потому что по поводу других лекарств я не настолько знаю, насколько знаю о вот таких препаратах, которые выдаются для больных с сахарным диабетом. У нас к концу года не бывает тест-полос к глюкометру. В один год, это был 2018 год, нам не давали чуть ли не с мая месяца. И потом это все сэкономили и выдали только в конце, за последние месяцы года. А за эти месяцы, которые нам не выдавали, нам не возвратили эти тест-полоски. А мне кажется, эта экономия была для поликлиник,
А почему мы должны были страдать? Мы же покупали в тот период на свои деньги. Мы ходим к своим лечащим врачам, которым приписаны, наблюдаемся, у которых по поликлиникам. Нам тест-полоски не выдают. Уже вот не выдают нам с сентября месяца тест-полоски. Заменяют один инсулин, запоздал где-то, дают, может быть, другой, хотя это недопустимо, о котором мы уже в интернете говорили, все возмущались, протестовали, высказывали протест, потому что мы не знаем, как он подействует на нас аллергически, как он совместим с нашим организмом. Бұл мәселені қазір қалай шешіліп жатыр? Жалпы алдағы жылы тағы да тапшылық байқалмай ма? Бұған байланысты айтатын болсақ, бұлай өздеріңіз білесіздер, 2018 жылы бізде кішкене тапшылық болды. Тапшылық болғанда, ол кезде біз дәріні сатып алуды орталықтандырдық. Осы жерде айтып отқандай, бірыңғай дистрибьютор, соған көтерген кезде шамалы тапшылықтар болды. Ал енді былтырғы жылдан бастап осындай тапшылықты болдырмау үшін көп жұмыс жасалды. Былтыр аса бір тапшылық болған жоқ, бірақ енді жеке жағдай болуы мүмкін. Биылшы? Биылғы жылда... Мысалы, нақсы 42 айында тапшылық болды деп отыр. 42 күнде тапшылық болғанда бұл жағы тест полоска деп отыр. Тест полоска байланысты біз анықтау жұмыстарын жүргізгеміз. Қазір мынау бірыңғай дистрибьютордың қорында тест полоскалар толықтай бар. Сонда жетілді. Енді айтып отырмыз, бұнда жетпей қалуы мүмкін болғанда кейбір кезде, мысалға сіз білмейсіз ғой, жаңадан аурулар пайда болады, ол тізімге кіреді, сол уақыттарда ол жетпей қалады. Бірақ бұл жұмысты да біз қазір мынау жүйелер бар, информациялық жүйелер, дәріні қамтамасыз ету, ИСЛО дейміз, ЭФИС дейміз, мысалға жаңағы еден дистрибьютор, соның екі жүйелерді бірге қосып жұмыс істеп, сол арқылы осындай болдырмау үшін жасап отырмыз. Өйткен қалай жасаймыз біз оны? Мысалға, мүмкін екі медициналық ұйым болмаса, екі өңірдің біреуінде көп, біреуінде аз болса, содан бірін-біріне жағына жеткізіп беру туралы. Тамараның сөзінше, енді олар өз қалталарынан ақша шығарып, тегін берілу тез дәрілерді алған, иә? Бірақ сол ақша қайтарылмапты. Әлде мұндай заңда қарастырылмаған ба? Ол заңда қарастырылмаған. Егер сондай жағдай болып, жоқ болған жағдайда, енді оны біз қайтып оларға ақша қайтарып беру деген қараш жоқ. Ал енді керекті жаңаға тест полоскасы, болмаса керекті жаңа қант диабетіне байланысты дәрі дәрмекті сол кезге беріледі. Енді мысалға 2020-ға келетін болсақ, енді жылғы біз енді қазір жұмыс жасап отырмыз, 2020-ға келетін болсақ, тиісті жұмыстар осы 42-ден бастап бірыңғай дистрибьютормен сатып алу жұмыстары басталып кетті. Олар қазір аяқталуға жақын. Ол деңгейде мысалға 1331 позиция дәрі-дәрмек сатып алыну керек. Сол бойынша көп жұмыстар жасалып жатыр. Екі рет үлкен бір сатып алу тендерлері өтті. Ол тендерлер ашық болу үшін бұл біздің қаржы министрлігінің порталында электронды түрде өткізіп отырмыз. Менің білуімше, биыл дәрі-дәрмектерді сатып алу механизмі өзгерген, иә? Сіз қазір дәл соны айтып отырсыз ба, әлде? Өзгерген болғанда, ол былтырғы жылы, 19 жылы осы механизммен біз өткізе бастадық. Енді міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру енгізілгеннен кейін тегін дәрі-дәрмек аясында бір проблемалар болмай ма? Мәселелер толығымен шешіле ме? Бұл жөнінде тегін медициналық сақтандыру болғанда тегін дәрі-дәрмек беру, наоборот, ауқымдалады деп отырмыз ғой, көбейеді. Өйткені, мысалға айтатымыз ғой, кепілді көмек арқылы жетпей жатқан дәрілерді біз сақтандыру арқылы қосымша бере аламыз қазір. Шыны керек, енді осы күнге дейінде хабарлап айтып жүрміз, Қазақстанда тегін берілуі тиіс дәрі-дәрмектер шетелдерде сатылған. Яғни атап айтатын болсақ, инсулин сияқты дәрі-дәрмектер Ресей мен Өзбекстанда сатылғанын білеміз. Бұған дейін айтқанымыздай, бұл препараттар Шымкенттегі 4 қоймадан жіберілген, онда құны 8 миллион теңге болатын тегін берілуі тиіс 10 мың қорап дәрі-дәрмек заңсыз сақталып саудаланған екен. Естеріңізде болса, ағымдағы жылдың басында инсулиннің Ташкент дәріханаларында сатылып жатқаны анықталған еді, салдарынан елде инсулин тапшылығы пайда болған. Денсаулық сақтау министрлігі көрші елдің жауапты ведомствосына хат жолдап, ол дәрінің қалай тасымалданғанын түсіндіруді сұраған. Қазір енді тергеу жүріп жатыр.
В городе Шымкент было найдено 4 склада. Жақында ұлттық бюроның жиынында Шымкенттегі заңсыз дәрі сатқан 4 қойманың табылғаны жайлы айтылды. Онда дәрінің 96 түрі болған. Оның ішінде Өзбекстанда сатылған инсулин де бар. Қазір бүкіл мәліметті бас прокуратура ұлттық бюроға жіберді. Тексеру жүріп жатыр. Бұл енді біздің арна тілшілерінің сұрағына жауап берген жауап болатын. Жалпы көршілердің нарығына біздің препараттар қалай өтіп кеткен? Осындай мәселе болмас үшін, денсаулық сақтау министрлігімен бірқатар жұмыстар жасалып жатыр. Мен жай ең басы айтатын, бұл біздің жоспарлау. Сол керекті е аз емес, е көп емес, сон жоспарлау. Ол жергілікті денсаулық сақтау басқармасы дейміз ба? Солар тараптан жүрді. Екінші, біздің жаңа қазір цифровизация деп отырмыз ба? Цифровизация арқылы біз жүйелі түрде программа арқылы әр берілетін дәріні қадағалап отырмыз. Осында жұмыспен, осында жағдайда жібермейміз деп отырмыз. Тағы бір бұған айтатымыз, сіздерге біз былтырдан бері айтып келе жатырмыз. Біз өте осы 2017 жылдың аяғынан бастап, 2018-ді көп өткіздік. Мына мониторинг группалар құрып, өзіміздің территориядағы департаменттер арқылы, оған жаңағы денсаулық сақтау басқармасы, осы бірыңғай дистрибьютор мамандарын қосып, осындай мониторингтер жүргізіп отырмыз. Сол арқылы, мысалы 2018 жылы біз 4-3 миллиард дәрілердің қоймаларда жатқанын, болмаса оның ішінде кейбіреу, мысалға пациенттерін алдым деп, бірақ алмаған, біз оны сообщениялар, хабарламалар жіберіп, оны звандап біліп, осы жұмыстар жүргізіп отырмыз. Мұндай жағдайда енді, мысалы, науқас осындай жағдайға тап болды дейді. Қай жерге хабарласу керек, кімдерге арыздануға болады? Егер науқас өзіне тиісті дәрін алмай жатқан жағдайда, біздің әр өңірде аумақтық департаменттеріміз бар. Осы тауарлармен қызметтер сапасымен қауіпсіздің бақылау комитетінің департаменттері бар. Ол біздің сайттарда бар, денсаулық сақтау министрлігінің, біздің комитеттің сол департаменттерге шағымдануға болады. Ал енді одан бөлек біздің комитеттің де сайты бар. Біздің осы орталық комитетке арыз шағыммен электрондық түрде, болмаса жазбаша түргенде, біз оны қарап, соған шара қолдануға тиіспіз. Қазіргі кезде енді ел арасында небір қауіпті дәрілер қаптап жүр деген қауесеттер шығып жатыр. Мүмкін қауесет емес, шындық болар, енді онысын нақты білмедім. Бірақ осыған байланысты бір айта кететін ақпаратым бар. Өткен аптада елордада дәрінің қауіпсіздігін тексеретін бірге зертхана жұмысын бастады. Оны еліміздің бас дәрігері Елжан Біртановтың өзі ашып, айналымдағы дәрінің 10% контрабандалық жолмен келу мүмкін екенін ескерсек, бұл зертхана заңсыздықтың жолын кесуге мүмкіндік береді деді. Елімізде тіркеуден өткен 8000-нан астам химиялық және медициналық заттың құжаттамасы бар. Елге келген дәрі-дәрмектің сол құжаттамаға сәйкестігі осы зертханалар анықтайды. Кедендік қоймаға түскен дәрілерді ғана емес, тұрғындар тарапынан шағым түскен заттарды да осында тексереміз. Ұлттық орталық мамандары кедендік қоймаға түскен дәрілерді айналымға жібермес бұрын әдістемеге сәйкес әр партиясына сынама алады. Ол процеске жеткізуші компания өкілдері қатыстырылмайды. Егер келген дәрі стандартқа сай болмаса, не тәркіленеді, не айналымға жіберілмейді деді ол. Айта кету керек, елімізге шетелден, өзіміздің өндірушілерден түсетін дәрі-дәрмектерін саны күн санап көбейіп келеді. Еуразиялық экономика одақта бізде екі түрлі регистрация болады. Халықаралық регистрация, осы одақтық регистрация деп айтуға болады, және ұлттық регистрация. Әр дәрі-дәрмектің өндіруші өзі шешім қабылдайды. Мысалы, өзінің дәрін тек қана Қазақстандан регистрация өткізеді ме, немесе бүкіл еуразиялық одаққа. Сонымен осы лабораториядан мысалы регистрацияны өтсе, тексеріс Қазақстанда, одан кейін жаңағы рұқсат алып, бүкіл жаңағы Ресей басқа да мемлекеттерге сатуға мүмкіндік бар. Осы орайда мынадай сұрақ туындайды. Жалпы елімізде қазақстандықтарға қауіп төндіретін препараттар, дәрі-дәрмектер бар ма? Жаңа өзіңіз зертхана туралы тоқтап кеттіңіз. Біздің елімізде осы қауіпсіздігі мен сапасын дәрінің ұлттық орталық бар, талдау жасайтын, экспертиза жасайтын. Сол арқылы біздің Қазақстанда сатылатын дәрі тіркеуге жату керек. Біз оны тіркейміз. Осы тіркеген кезде біз оның сапасын, қауіпсіздігін, оның тиімділігін толық тексереміз. Ал енді одан қосымша, сол тексері бірінші мынау тіркеуден өткеннен кейін, екінші оның қауіпсіздігін
және сапасын біз тағы да ол нарыққа шыға берісін алдында оған тағы да қауіпсіздік сертификаты деп ата берейік. Қазір әр товардың қауіпсіздік сертификаты бар ғой, мысалы базарға барсаңыз да, жаңағы дүкенге барсаңыз да, сол сияқты сертификатына байланысты ғана жібереміз. Сондықтан бұны біз қадағалап отырамыз. Ал енді жаңағыдай алып қашты сөздер ондай болады. Ол ондай жаңағыдай сайттарда, мынау енді сетте деймін, әлеуметтік желілерде шығып жатқан әрбір фактіні біз қарап соған жауап беріп отырамыз. Ал оны болдырмау біздің жаңағы, конечно, мынау кеденнен өтпеу, мысалы тіркелмеген дәрілер. Ал біздің тарапымыздан арлық әрбір осы жағы мынау тіркеуден өткенде, тіркеуден өтіп отырған жаңағы мынау оның қауіпсіздігі сапасын тексеріп, соны жібермеуге біз тырысамыз. Жаңа өзіңіз айтып кеткендей, біздің қазіргі дәрілік заттар тізімінде 8000-нан астам дәрілік заттар тіркелген, соның бәрінің осы сапасы мен қауіпсіздігі тексеріліп отырады. Осы уақытқа дейін енді қауіпті дәрі-дәрмектің анықталған кезі болды ма, және нарықтан сатылымнан алынған? Ондай мысалдар бар. Мысалға былтырғы жылдың ішінде бізде мынау фармаканадзор деген бір жүйеміз бар. Осы ұлттық орталық ішінде сол орталығы бар. Сол орталыққа бүкіл мынау жолтай карточка дейміз. Сол арқылы егер бір жағы ағзаға қауіпті бір несі болатын болса, сол түсіп тұрады. Соған байланысты біз былтыр 19 жағдай бойынша, мысалы тіркеу куәлігі дейміз, тіркеу куәлігін тоқтаттық. Оның ішінде тоқтатқанда біз былай қыламыз. Мысалға оны анықтап, тағы да сол сараптаудан өткізіп, егер ол осы дәрге байланысты болмаса, біз оны ары қарай рұқсат береміз. Болмаса, біздің нарықтан рұқсат бермей, бізде сатуға болмайтынына осындай не жасап қоямыз. Осы арада біз халықтың пікірін білген едік, енді тегін дәрі дәрмектер аласыздар ма деген сұрақ қойған едік. Жауабын қазір бірге тыңдайық. Мен өз басым естуім бар, осы дәрі дәрмектер тегін беріледі деген балаларға. Үш балам бар, өзім біз алып көрдік. Поликлиникада бізге береді, үш бала болғандықтан. Және дәрілердің түрлері, бірақ білем берілетін, бірақ барып тұрмын білмеймін. Тегін дәрі беру туралы естуім жоқ. Бірақ өзім бірінші балам босанғанда, бір жасқа дейін деп аптечка беретін. И этот баланың қаны тұсқаса, нет қаса, сол кезде сондай гемоглобин көтеретін, капля, сондайлар ғана беретін. Ондайды естігенде жоқ, алып та көрген жоқ. Білем тегін дәрі беретінін, бірақ та балаларға алып көрген жоқпын. Балаларға дәрі-дәрмек беретінін тегін екенін білмейді екенмін. Ешқандай дәрі-дәрмекті тегін алып көрген емеспін. Жоқ, алмаймыз. Өйткені ана көп балалар аналарға бар ғой, 7 бала, 8 балалар барлар бар. Олардың өзі дәрі алмақ тұрмай, қазір үйгейлер жоқ үшін керек. Солар алса деймін, біз аяқ қолымыз бүтін, Аллаға шүкір, қазір жұмыс жасасақ баламыз өзіміз ала аламыз. Мен негізі бірінші рет естіп тұрмын сіздерден, бірақ ондай алмаймыз. Балалар ауырған кезде өзіміз сата аламыз, білмеймін ондай. Тегін мен алып шығып келетінмін стационардан, мен дневной стационардан келе жатырмын әке. Бері батыр, нервопат болыппын врач. Мен ойлаймын енді ауыратын жаңағы неше түрлі жаңағы ауру балалар бар ғой, науқас балалар. Соларға беретін шығар учетта тұрса егер. Енді олар мұқтаж ғой. Өзілсіз дәрі алғаннан кейін енді алу керек деп есептеймін өзім. Енді осыған байланысты айтатынымыз не? Енді кейбір кісілер біліп отыр, кейбір кісілер білмей отыр. Енді бұл кісілердің бәрі де емханаға бару керек. Емханада жаңағы тіркеуде тұрған болатын болса, тегін дәрі беріледі. Ал балаларға өзіміздің өткенде біздің министріміз Елжан Амантаевич айтқандай, тегін дәріні осы тұрақты сақтандыру арқылы толық қамтамасыз ету қазір қарастырылған. Енді бір қосымша айтып кеткім келіп отыр, мен алдында осы сұрақ, мынау тегін дәрі осы бізге түсіп отқан байланысты. Жаңа айтып отырмыз ғой, Өзбекстанда, болмаса Ресейде сатылып жатыр біздің тегін дәрі. Екінші Киртруда жаңа препаратына байланысты біз қазір тағы да өзіміз мынау денсаулық сақтау тарапынан мониторинг қазір жүргізіп бітіп қалдық, жақындап қалдық. Сол мысалға біздің 11 онкологиялық диспансерлерге жеткізілген. Ол мысалға биылғы жылы 360 сол флакон сатып алып, қазір 322-сі, 332-сі сол жеткізілген. Соның қазіргі таңда біз мынау айтып отырмыз ғой, информациялық система ЭРОП дейміз мынау, электронды регистр онкобольный. Солған байланысты жаңағы жазбаша жүргізген салыстырмаларын көріп отырмыз. Және біз қазір солардың тағайындауы,
Сол дәрігерлердің тағайындауының сол бұнау орындылығын қазір тексеріп, сол бойынша қорытынды ақпарат береміз. Нұрлыбек Мырза, енді студиямызға келіп, уақытыңызды бөліп, бізге ақпарат бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Істеріңіз оңды болсын. Аман болыңыз. Сау болыңыз. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қазақстанның даму банкі жеңілдетілген автокредит бағдарламасына қосымша 5,5 миллиард теңге бөлді. Бұл қаражатты еліміздің 3 банкі игеруі тиіс. Атап айтқанда, Халық банкі мен ВТБ 2 миллиард теңгеден алса, Сбербанкқа 1,5 миллиард теңге бөлінді. Сондай-ақ енді Қазақстанның даму банкі кредиттік өтінімдерді бағдарлама талаптарына сәйкестігін мақұлдау процесін атқармайды. Бұл өтінімді қарастыру мерзімін қысқарту үшін жасалып отыр. Қаперде болса, Қазақстанның даму банкі жеңілдетілген автокредит бағдарламасын қаржыландыруға 2015 жылдан бері жалпы сомасы 62 миллиард теңге бөлген болатын. Ақша аударымдары 5 мәрте транш арқылы жүргізілді. Бұл қаражатқа қазақстандықтар жеңілдетілген шарттармен елімізде құрастырылған 18 мыңға жуық су жаңа көлік сатып алуға мүмкіндігіне ие болады. Жаңа бизнестің тұрақтылығын қамтамасыз ету үшін көп балалы отбасылардың жобаларына микрокредит беру мерзімі 7 жылға дейін созылады. Аталған өзгерту еңбек мемлекеттік бағдарламасы аясында жүзеге асырылмақ. Енді қарыздарды төлеу кезінде қаржылық жүктемені азайту үшін жобалардың номиналды сыйақы мөлшері жылдық 4%-дан аспайды. Ал жеткілікті кепілді мүлігі жоқ немесе табысы аз көп балалы отбасылар үшін микрокредиттерге кепілдік беру тетіктері тараптарынан болады. ОБТ тапсыру электронды форматқа көшіріледі. Бұл туралы үкімет отырысында білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов мәлімдеді. Оның айтуынша, гранттардың бірнеше түрі енгізіліп, жоғары оқу орнының қол жетімділігі, ашықтығы қамтамасыз етілмек. Сонымен қатар 2025 жылға дейін 90 мың орынға арналған жатақхана салынады. Айта кетейік, қазіргі таңда педагогика мамандарын дайындайтын университеттер саны 85-ке жетіп отыр. Ол университеттерде қосымша талап қойып, оның санын әлде қадеда азайтып, материалдық базасын нығайтамыз, деді Асхат Аймағамбетов. Ендігі кезек әлем жаңалықтарында, онымен әріптесім Қайырбек Жайлыбекұлы таныстыруға әзір. Қайырбек, қайырлы күн. Айжан, амансыз ба? Шартараптан түскен қандай жаңалықтармен бөлісесің? АҚШ Конгресінің өкілдер палатасы Трампқа ақыры импичмент жариялайтын болды. Көрші елдерге оралсақ, Ташкентте нөсер жауын, Қытайда аяз. Сөз өзіңде. Рахмет. Арменияның экс-президенті Серж Саргсянның мүлкі тәркіленді. Ол аса ірі көлемде мемлекет қаржысын жымқырды деп айыпталуда. Деректі елдің тергеу қызметі хабарлады. Анықталғандай, бұрынғы мемлекет басшысына 4 жылдан 8 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалуы мүмкін. Қазір оған қатысты тергеу амалдары жүріп жатыр. Естеріңізде болса, Саргсянға мемлекеттік бағдарлама мен шаруаларға бөлінетін субсидияны өзінің таныстарына берді деген айып тағылған. Шығын көлемі 1 миллиард 269 миллион 275 мың драм. Ал АҚШ Конгресінің өкілдер палатасы Трампқа импичмент жариялады. Дауыс беру нәтижесінде палатаның 230 мүшесі осы шешімді қолдап, 197-сі қарсы шыққан. Оның ішінде 2 демократ та бар. Ағы жетекшісіне қызметін асыра пайдаланды және конституция талаптарын өрескел бұзды деген айып тағылды. Мәселе Украинаға қатысты. Нэнси Пелосидің мәлімдеуінше, Трамп Конгресс мақұлдаған әскери көмекті әдейі кешіктіріп, Зеленскиймен кездескенде өзінің басты қарсыласы Байден ісіне қатысты тергеу жүргізуді талап еткен. Енді бұл мәселені қаңтар айында сенаторлар қарайды. Олар Трампты жақтаса, президент орнында қалады. Егер олардың 3-тен 2-сі импичмент жариялауды құптаса, АҚШ-ты қазіргі вице-президент Майк Пенс уақытша басқарады. Бұл уақытта Германия канцлері Ресейдің солтүстік ағын 2 деп аталатын жобасына санкция салған АҚШ-қа қарсы шықты. Ол бұл мәселе Ресей мен Украинаны татуластыруға және газ келісімін жүзеге асыруға да кедергі келтіреді деп санайды. Келесі жылы қолданысқа берілетін Балтық теңізі арқылы Германияға дейін көгілдір отын тасымалдайтын құбыр Финляндия, Швеция және Дания үшін де тиімді. Бірақ оған Украина қарсы. Себебі бұл ел транзит үшін алып келген кірістен қағылады.
Европа елдерде жоба Ресейге тәуелді болу қаупын күшейтеді деп санайды. Осы өңірде сұйық табиғи газбен қамтамасыз етіп отырған ақш үшінде ол тиімсіз. Қазір Австрия мен Германия жетекшілері ғана ресейлік жобаны жақтап отыр. Украина мен Ресей арасындағы келіссөздің жағымды сипатқа ие екенін ескерсек, бұл мәселе бойынша біздің ұстаным басқаша болуы тиіс. Еуропалық әріптестеріме айтарым, бұл тек Германияға ғана қатысты емес. Бір одақ аясында әрекет ететінімізді ескеріп, Грекия үкімет жетекшісімен келіссөз жүргізіп жатырмыз. Франция үкіметі болса, зейнетақы реформасынан бас тартпайды. Оған қарсы шыққан топтың көшбасшыларымен кездескен елдің премьер-министрі осындай мәлімдеме жасады. Ал ашынған халық болса, билік райынан қайтпайынша мереке күндерінде шеруді тоқтатпаймыз деді. Оған негізінен қоғамдық көлікте қызмет көрсететіндер мен әлеуметтік сала қызметкерлері қатысуда. Салдарынан қаладағы метролар жұмысын тоқтатты. Үкімет 1975 жылға дейін туғандарға өзгерістің еш қатысы болмайтынын айтты. Сондай-ақ полиция өрт сөндіруші сияқты мамандарға біраз жеңілдік қарастырды. Бірақ олар да 62 жаста зейнетке шығады, ал толыққанды зейнетақы алу үшін олар 2025 жылдан бастап 64 жасқа дейін жұмыс істеуі керек. Біз алған бетімізден қайтпаймыз. Зейнетақы реформасын тоқтатуды талап етеміз. Одан да қолданыстағы жүйені жетілдіру керек. Билік әлеуметтік шығындардың барлығын зейнеткерлер есебінен азайтқысы келіп жатыр. Оған жол бермейміз. АҚШ босқындарға көмек ретінде Біріккен ұлттар ұйымына 3 миллиард доллар аударды. Оларды елге жолатпаудың барлық амалын қарастырған билік осылайша ақша беріп құтылғысы келеді. Биыл америкалықтар небәрі 50 мың адамға орын тауып берген, келесі жылы 18 мыңын ғана қабылдайды. Әлем бойынша көмекке мұқтаж 26 миллионға жуық босқын бар. Германия 100-ден мың сириялықты қабылдап 2 миллиард еуро бөлген. Дүниежүзілік банкте қалыптасқан жағдайда ескере отырып, биыл босқындарға бөлетін қаржысын 10%-ға көбейтті. Бірақ сонда да бұл мәселені шешуге жетпейді. АҚШ қосымша 3 миллиард доллар бөлетін болды. Дүниежүзілік банкте басқа міндеттеріміз үшін 3 миллиард доллар қарастырды. Жеке сектордан 250 миллион түседі. Барлығы да онлайн жүйе арқылы бақыланады. Бірақ тағы бір мәселе бар. Бір ел босқындарды жақсы қабылдаса, енді бірі ақша беріп құтылады. Ауқатты елдерге де оларды жіберіп, жауапкершілігін күшейту керек. 3-90-да Аргентинадағы жұмыссыздық көрсеткіші 9.7%-ға өсті. Елдегі халық аш-жалаңаш, инфляция 50%, экономикалық өсім төмендеп кеткен, кедейшілік деңгейі 40%-ға жетті. Латын Америкасындағы жағдайы тәуір деп саналатын 3-ші елдің сыртқы қарызы да еселеніп барады. 3 жыл бұрын күніне 150 қайық құрастыратын едік. Сол кезде бізде 45 адам жұмыс істеді. Қазір бар болғаны 40. Жұмыскерлеріміздің санын 3 есе қысқарттық. Дағдарыс шылым шеккендердің де қалтасын қаққанға ұқсайды. Биыл темекіні тастағандар 10 миллионға жуықтаған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы осындай мәлімет таратты. Болжамға назар аударсақ, 2025 жылы олардың қатары тағы 27 миллион адамға кемейді. Жыл сайын шылымқорлардың 8 миллионы қайтыс болады екен. Олардың дені өкпе обырына ұшыраған. Биыл темекіні қойған қыз-келіншектер саны күрт азайыпты. Соңғы 20 жылда алғаш рет шылым шегетін ер адамдар санында біршама кемігенін байқап отырмыз. Осыған дейін әйелдер арасында жағымды көрсеткіш болған. Ерлерінде темекіні қоя бастағаны жақсы жаңалық болды. Жалғастырамыз. Ташкентте толассыз нөсер жауып салдарынан метро салып жатқан жер опырылып түсіп, 5 құрылысшының үстіне бетон құлаған. Марқұмдардың денесі лай арасынан аршып алынды. Олардың аты жөні анықталды. Қазір төтенше жағдайлар министрлігі мен жергілікті хакимият мәселенің мән-жайын анықтап жатыр. Ал Қытайдың солтүстік шығысында ауа температурасы 40 градусқа дейін төмендеді. Күні кеше небәрі -15 болған еді. Синоптиктер суық ауа ағыны бірнеше күн бойы сақталатын айтады. Аязды қызық көріп осы жаққа арнайы келіп фотосессия жасап жатқан туристер де баршылы. Олардың дені елдің оңтүстігіндегі тұрғындар, ал далада сауда жасайтындар болса шығынға ұшырады. Тауарларының барлығы үсіп кетті. Сатуға шығарған жемістің барлығы сіресіп қатып қалды. Оны балғаның орнына пайдаланып шеге қағуға болады.
Застағы Топиканың абыройын асқақтатуды көздеген билік осы жаққа көшіп келгендерге 15 000 долларға дейін сыйақы берет. Пәтер жалдайтындарға жұмыс беруші есебінен 10 000 доллар бөлінбек. Бүгінде қаладаға жұмыссыздық көрсеткіші 2.9%. Аймаққа активтерді басқаралатын технологияны меңгерген мамандар аса қажет. Оның үстіне бұл елді мекенде халық саны да аз. Сол себепті Канзас штатының басшылары жас мамандарды осы қалаға тартудың бар амалын жасап әлек. Соған қарағанда дейінде Айжан, Америка біздің тәжірибеден үлгі алған сияқты дипломмен Канзасқа деп. Бірақ қайдан бізде ауылға кеткендерге ондай ақша бермейді ғой? Иә, 15 000 доллар ондай ақшам болса енді... Болады ғой, ертең еңбек демалысына кетіп бара жатырсыз дегенде қалтаңыз қалыңдайын деп тұр. Айтқандай, қайда барып демалмақ ойыңыз бар? Сенің ақпаратыңнан кейін ойланып қалдым. Негізі Францияда тыныштық жоқ дейсің, көрші Өзбекстанда нөсерлетіп жауын құйып жатыр екен, ал Қытайда аяз. Енді ойлана келе, мен одан да өз үйімде қазан көтеріп, үй ішімен жаңа жылға дайындаламын деген шешімге келдім. Менің жоқтығымды өзің білдірмесің деген ойдамын. Амандық болса, сіз қалыптастырған миллиондаған аудиторияны қашырып алмаймын деген үміттемін. Сеніміңізге рахмет. Бұл менің тарапынан сізге жасалған баға жетпес сыйлығым болсын. Алаңсыз, армансыз, уайымдамай демала беріңіз. Көп рахмет, Қайырбек. Ендеше ертеңнен бастап түскі формат өзіңді күтеді. Топ-Булат эстафетаны қабыл алдым. Олай болса демалысыңыз сәтті өтсін. Көріскенше. Рахмет, Қайырбек. Иә, сыйлық демекші, елімізде жаңа жылдық сыйлықтар сатылып алудан бас тартушылар қатары көбейіпті. Сондай-ақ, мереке қарсаңдағы шығын көлемі де өткен жылдармен салыстырғанда азайғаны байқалады. Еліміздегі қаржылық ұйымдардың бірі 5 мыңнан астам тұрғынның арасында сауалнама жүргізді. Нәтижесінде жауап берушілердің жартысына жуығы жаңа жылдық сыйлықтарға 10 000 теңгеден 50 000 теңгеге дейін жұмсайтындарын айтқан. Ал 15% ғана 100 000 теңгеден артық сомаға шығындануды жоспарлап қойғандарын мәлімдеді. Жиі берілетін сыйлықтардың тізімін косметикалық және парфюмерлік брендтер, қымбат ішімдік, түрлі гаджеттер мен үйге арналған тауарлар бастап тұр. Алайда дәстүрлі бірі қорап, шоколад және аққайнармен де құтылатындар бар екені. Зерттеу нәтижесінде соңғы жылдары елімізде кәдесыйларға деген сұраныстың азайғандығы да байқалады. Себебі бұл сыйлықтың түрінің жалпы сұранысқа көбейіп кеткені анықталған. Алайда енді дей тұрғанмен сауалнамаға қатысқандардың барлығы дерлік жаңа жылдық дастарханға қоятын тәтті дәмдіні сатып алуда ақша аямайтындарын айтқан. Сыйлық алушылардың қатары енді азайып жатса да, менің ойымша Ернар сыйлық беруде аян қалмайтын сияқты. Ернар, қайырлы күн. Қайырлы күн, Ержан. Әрине, сыйлық сыйлаудың өзі бір мәдениет, бірақ алғаннан гөрі бергенді, яғни сыйлық сыйлағанды мен өзім көбіне жақсы көрем. Мен де дәл солай, сыйлықты алғаннан гөрі сыйлап, біреудің қуанышын көргенді жақсы көремін. IT саласында қандай жаңалықтарың бар? IT саласында қызықты жаңалықтар өте көп. Алдағы 5 минутта. Ендеше сөз өзіңде. Бәріңіз сәлем, сіздермен бірге ақпараттық технологиялар әлемінің жаршысы iTNews және де оның жүргізушісі мен Ернар Тайжан. Ұзақ уақыт бойы фантаз жазушылар мен фильмді жасаушылар болашақ туралы біздің күнделікті өміріміздің бір бөлігі айналатын жанды голограммалардың пайда болуына уәде берді. Бүгінгі күні виртуалды шындықпен ешкімді таңғалдыра алмайсыз, тіпті арнайы көзілдірікте қажет емес. Voxon Photonics компаниясының негізін қалаушылар көп жылдық тәжірибелерден кейін көлемді бейнелерді, бейне тіпті ойындарды визуализациялауға қабілетті голографиялық жартылай сфераны жасады. Жартылай сфералық дисплей нысанды жүздеген миллион жарық нүктелер пайдалана отырып модельдейді. Сондықтан көру үшін арнайы құрылғылар қажет емес. Үш өлшемді суретті жасау үшін VX1 голографиялық дисплей нысанды көлденең қабаттарға бөледі. Жүйе проектордың жұмысын әрі бөлік қажетті биіктікке берілетін етіп тамаша үйлестіреді. Бөліктердің орналасу жылдамдығы соншалықты тез болғандықтан көз қозғалысты бақылап үлгере алмай, нысан ауада қалқып жүргендей әсер қалдырады. Голограмманың бейне жаңарту жиілігі секундына 30 кадрды құрайды. Бұл бейнеге таңғажайып шынайылық беріп, оны кез келген бұрышты қарауға мүмкіндік береді. VX1 жасаушылары білім беру, коммуникация, ойын сауық, жарнама, медицина және автомобиль өнеркәсібі сияқты түрлі салаларда технологиялардың болашағын көрсетуде. Жалпы болашақ бізден алыс емес.
Өз ұялы құрылғыларының қуатына алаңдап жүргендер үшін жақсы жаңалық бар. WhatsApp әзірлеушілері 2D19352 нұсқасында Android негізіндегі мобильді құрылғылар қуатының өте жылдам шығынына келетін мессенджердің дұрыс жұмыс істемеу мәселесін шешті. Қараш айында Google Pixel, Samsung және OnePlus смартфондарының пайдаланушылары мессенджердің фондық режимде жұмыс істеп, батарея қуатын 30%-ға дейін жұмсауына шағымданған болатын. Алдағы уақытта бағдарлама Android смартфондарға одан да аз қуат жұмсауға көмектесетін қараңғы тақырып пайда болмақ. Бұған дейін белгілі болғандай, 1 ақпаннан бастап WhatsApp ескірген операциялық жүйе Android 2.3.7 және iOS-тың 8-ші нұсқасы бар гаджеттерде қолжетімсіз болады. Осы себепті әзірлеушілер Android-тың 4-ші нұсқасы мен iOS 9 операциялық жүйелерінде немесе олардың кейінгі нұсқаларында құрылғыларды пайдалануға кеңес береді. WhatsApp хабар алмасу үшін әлемдегі ең танымал бағдарламалардың бірі. Өткен жылдың ақпан айындағы мәліметтері бойынша мессенджерді бүгінде 1,5 миллиардтан астам адам пайдаланады екен. Волокоптер компаниясы құрастыру қызметіне рұқсат алды. Құжат Волосити электрлі аэротакси өндірушісіне сертификаттаудың бірнеше кезеңін өткізіп, ұшу аппаратын нарыққа бұрын шығаруға мүмкіндік берді. Волосити салмағы 160 кг-нан аспайтын екі адамды тасымалдауға арналған мультикоптер. Ұшу қашықтығы сағатына 110 км жылдамдықпен, ең жоғары қашықтық 35 км-ді құрайды. Бұл ретте мультикоптер толығымен автоматты режимде жұмыс ұшып, көтерілу, ұшу және қонуды жүргізе алады. Волокоптерді алғашқы сынау 2013 жылдары өтсе, 2016 жылы жолаушымен ұшырылған болатын. Бірінші кезеңде сынақ волокоптер зауыты орналасқан Германияда өткен болса, Дубай қаласында сонымен бірге бұл қалада да аэротакси желісін құруды жоспарлап отыр. Волокоптер өкілінің айтуынша, болашақта рұқсат беру мүмкіндігі де кеңейтілуі мүмкін. Егер бұлай болып жатса, компания сынақтан өткен конструкцияға және ұшу аппараттарын сертификаттауға өзгерістер енгізе алады. Ал әзірге айтарым осы, сіздерге жылды қорытындылауға әлде уақытыңыз бар екенін еске салып өтейін. Сіздермен бірге болған Ернар Тайжан, ертеңге дейін. Айти саласындағы ақпараттар өте қызық екен, ал спорт әлемінде қандай жаңалықтар бар, онымен әріптесім Самат Қанағатов таныстыруға әзір. Самат, қайырлы күн. Қайырлы күн, Айжан. Кеше енді ойын жақсы өтті ме? Жалпы Барселона мен Реалдың ойындары қалай болды, көңіліңізден шықты ма? Әдетте Барселона мен Реал командасы кезеңі тартысқа толы өтетін. Бірақ кешегі ойында, яғни 17 жыл бұрын тіркелген есеп, яғни 0-0 есеппен командалар бір-бірінің қақпасына гол соға алмады. Жан Келлер де әрине бір командадан жеңіс күткен, дегенмен бұл ойында гол соғу бақыты бір футболшыға бұйырмады қысқасы. Ендеше толығырақ өзіңізден естейік. Рахмет.